сол жерлердің бәрін атпен жүрдім ғой мен. Атпен орталыққа келіп қой құрттырамыз, қой төлдеп болғаннан кейін. Бір жеті жатып далаға түнеп, әлдерге демалдырып, тамағымызды. Одан кейін қырықтырып, көпке түсіріп, қайтардан жаңағы жайлауға, қыстаққа солай қарай. Соның бәрі оңай ма? Оған ойын соңғана. Көбісі қасқырға қырғызып, ана қаладан шыққанда қырық біткеннен кейін 100 грамм тартып алып, қойдан айырып, сорлап атқандар қаншама. Намыс жоқ қой, намыс жоқ. Әйтпесе адам малға сүйте ме екен? Біз жоқ. Әкем серік көп берге дейін, содан кейін көмекшілер алдым ғой. Бірақ шаршамай айттық, сонда не намыс істедім. Қазір сол жүрген жерлерім аттың бәрі есіме түседі. Есіңізге түседі. Аттың қазір ішкі бола жүрмейді, еркек те жүрмейді. Мысалы атқа мінбейді қазір ішкі. Ат десе ұшатын емес. Қазақстанның 50 жылдығында жезді болды біздің ауданымыз. Біресе жезді, біресе ұтау. 50 жылдығында 70 жыл. О, қызғуға шықты. Нағыз болып тұрған дедің ғой, 70 жыл өзі. Кирманың ойлақ бұрағымыз. Содан жаңағы біздің саққыз төлден, малдан, Москвадан шыққан заң бізге келетті таңғалатын жұрттың бәрі. Мәдениетті болды. Еліміз, халқымыз сондай сауатты, шопыры болсын, қойшысы болсын бәрі үйлері де. Содан жаңағы қызығуға шығып, директор намыстанып, ешқандай орын ала алмай қалды, аттары бәйгеден келмей қалды. Сондай жабырқап тұрғанда қазына шығады деп. Халқым, елім Бабырдың атын атап, әруақ-әруақ дегенде жаңағы қызығуға шығып, бірінші орын алдым ғой. Жігітті томпылдатып, бірақ аяйды екенсің ұруға. Бірақ қалтың алдына келгенде ептеп, бүйтіп қамшы тигізіп қойдым, негізі атын ұрып келдім. Кеткенде ұзап кеттім де қайтарды. Ырза болғанда қояған. Шалқарымыздан түстік қой. Көршісі қосып еді? Жезді ауданы бізден 150 шақырым жер. Жезді ауданының жігіті? Иә, Жезді ауданы. Бұл Жезқазған мен Ұлытаудың ортасы. Бізді біресе ашады, біресе жабады. Сондан сол Жездіде жаңағы 70 жылы. Сосын шопандар тойында бәрінде шығам. Кәдімгі киімдерді киіп, шалбарланып, шәшті киіп. Қызығуға шығасыз. Атқа мінсем құс шашам ғой. Бір Алла тағала өмір сүрдік, құлап, жылап, жас көргеніміз. Өзім жағы шаттанам, атты жақсы көремін жылқымалы. Сөйтіп сол жылы бір халқымды, елімді, әкемді, халқы, ел бәрі айтты ғой. Онда сол Жезді ауданының? Иә, Жезді ауданында бұл 70 жылдық. Сонда болды. Сонда шығып, әр уақытта да бәрінді, бәр баталарын беріп сөйтті. 70 жылдық, октябрьдің 70 жылдығы ма? Иә. Сонда. Сонда нелерді құтқармайды ғой. Сосын жылына бізде шопандар тойы болады. Жыл сайын? Жыл сайын, қазір ол деген керемет. Осы Алматыдан Фарида Оңғаршынова да келді, Мырзатай да келді. Келмеген ақын жазушы жоқ. Алматыдан келетін қонақтар 35 жазушыны қарсы алдым. 35 жазушыны сол Ұлытаудың бер жақ астына бір қарашы жаңағы өзінің ақ үйімді тігіп Камал Смайылов барғанда 78 жылы апарды дейді. Сонда жүрдін Ерманов та бар, Мырзатай да бар, жаңағы ауылды облыстар үшін болады, сол жетектерді. Алматыдан келген адам 35 жазушы. Жаңағы киелі жерлерді көрді ғой, Едігені көрді, Қан ордасын көрді, Қан жаңағы Ақсақ темір қорының шыққан оқ дәрі дайындаған тасын, топырағын несін көрді. Бәрін көрсетіп барып, тұсауға келіп, әкеп қондырып, келесі күні бір жылқы сойып шығарып алдық. Болып демалып, қымызын қазық арта жалдаясын дайындап. Ішкі айсына не көргім жоқ, сөксе істегім жоқ. Қара конференцияларға келгенде, кеткенде жаңалып. Қанша шаршап келгенде, өйткені 200 шақырым жер ғой жер болды. Ерінбеймін ғой ана сол гостиница орналасқаннан кейін шашқа шаш прическасын алғам. Намыс. Талпынысым болды. Сөйтіп партшкол бітіріп, 13 жыл қойды не болды. Жаңағы көрсақ қозы болдым, одан кейін әкем көзі көрмей шаршағасын аманат қылып айтқан балам, мен қайтатын болсам өзім
туа бітті шыққанша өзімді біраз сыртта жүрдім, еліме жерім әкелетін деген. Сол қатшыға кірдім, айттым, мен енді 5 жыл басқардым, 5-6 жыл, енді еліме қайтам. Любой жұмысты атқара беремін. Не жұмыс бересіздер? Сол жоқ, ауыл советінің кінәсі болған екен, документация жөнінде. Оны босатты да, әлімізде өкпелеудік бері кетеді. Өкпелеге мен әркім өз. Жұмысын мен тартып сұраған жоқпын. Мен мысалы ауыл совет боламын, мен партком боламын деген жоқ. Профсоюз. Соның орнына оны босатты да, маған айтқан бойынша келесі Сағадат Дүйсебеков, Сағадат деген кісі басқа қатшы. Жаманқұл Сайдаров деген қатшы болды. Қатшының бәрі мен жақсы болды, бәрі сыйлады. Содан айтты, әкең аманаты болса, қазір орындайын, көшіп келіп. Содан өзім барып бір ай істедім де, үйдірім алдым, әкелесімді көшіріп алып. Әкемді сол 86-да әкелдім, 87-де болсын, қайтты. 87-де қайтты. Жақсы, бәрі жақсы. Мамаңыз да сол маңда ма? Мамам әкемнен кейін 10 жылдан келді, 98-де қайтты. Мамам 10 жылдан қалды. Мамам аяқ астынан жүрек ауырып, ұлы да ауырып қалды, мен де ауырып қалдым, соны переживать еттім, ана күрке болып, давлениядан парализовать етіп қалды. Екі ағай жатты, бірақ оны сол өзім больницада жүргенде келіп кетті, ағай алып кетті, көрсетіп. Апайлар шақырып, мынау дәрігер апай күйеу баласы военный ғой, ол кезде осы Алматының несін бар, военный несін басқарады округы. Апамды жіберді, 20 мыңға укол система бәрін әкеп салғанмен болмайды екен, күйіп кеткен ғой. Балалар білмей қалған, әйтпесе дәрісін бәрін дайындап кетемін, онда бота кішкентай 500 тонна. Әкем атта жарататын ол кісі, балықты алмайтын, ауылда оқып, өнерлі. Thank you.